Ма? Осындай машина көрсем, сол кино есіме түсіп. Поворот не туда. Алмастың үйі осы жерде екен. Ана Қостыра. Қостыра. Мама, я влюбился в девочку Адал одну, ас. ты себе не представляешь, как я ее люблю. В девочку одну, ты себе не представляешь, как я ее люблю. Она сладкая, она Алтай, бала шағамыз ұстап десе. Арман, 아저씨, 아저씨 올려요. 아저씨한테 가. 강아지한테 해라. Міне, новый үйлер соғылып жатыр мына жақта. Біздің Шымкент скоро Астана сияқты болайын деп жатқан сияқты. Күшті үйлер соғылып жатыр. Планировка барлығы мықты. Біз қазір Алмастың жаңа үйін көруге, құтты болсын айтуға барайын деп жатырмыз. Міне, біз Лаураның үйіне келдік. Қонақта, саламатсың. Ларочка. Кіріңдер, кіріңдер. Қандай керемет үй. Мына қызды қараңыздар. Жатып алды біреудің кроватына. Міне, Алмастың балаларының комнатасы. Уже ойыншыққа жабысты. Зал. Сол, мынау зал. Жаңа үй, иә? Бұл? Жаңа, өздері осы Ақтаудан көшіп келді. Вот мен, Алмас деген класстасым. Мен класстасымның үйінің рум туры. Вот түсіруге болады дейді. Ұялмай. О, қандай әдемі. Қараңыздар мына жерден. Дала. Вау. Күшті, все так аккуратно. Мықты. Алмас маған разрешение берді. Мен еще Настя вообще беспардонная, вообще ұятсыз. Ұялмайсың ба деп жазбаңыздар. Рұқсат етті. Аха, қазір Лаураны түсіріп жіберейін да. Қанша комната сонда? Үш комната ма? Үш комната. Лаура, Алмастың рұқсатымен үйді түсіріп жатырмын. Окей. Рум тур жасап қоямын ба? Қалай денсаулық? Бәрімізге жұғысты болсын осындай үй. Сендерде басталды ғой, қолдарың жеңіл ғой. Отырыңдар, тамақ түсті. Кейін түсеміз суретке. Уақыт жоқ, график. Кеше ана Жақыбаева Айжан бар ғой, сені сұрап отыр ғой. Алмас, Алмас. Алмас қалай Бәрі деп. Алмас. Қуырдақ мынау. Білемін. Кореяға жібересің сол. Специально түсіріп жатырмын ғой, солар көрсін. Мына біреу алмасайық та онда. Міне, Қазақстанда да мынандай бар екен ғой. Осыны кәрістер от души жейді. Қайсы, мынаны ма? Мына овощты деймін да. Біреуге тиіне жібер. Ей, жерге түсірдің ғой бананды. Үлкенмін деп қатай ма деген бар. Білмеймін, атың кім? Лаура, бабушка қойды. А? Кімді айтасың? Естественно қалды. Алмас батырдың үйінде қонақта. Кореядан келген класстасымыз Әсел. Қазақта сондай ырым ғой. Үйге келген қонақ, тем более қыз болып келіп ғой енді. Құр шығармайды қызды. Иә, үлкен рахмет. Айнұра, сен не айтасың? Айнұр енді шваги ғой. Алғатай, тезірек үйлен, сенің тойыңа барайық, қызмет істейік. Иә, қызмет істейік, Алғатай. Тезірек үйлен сол. Біз уже қайтып жатырмыз үйімізге. Ал. 누르는 거예요. Мына район осындай болған. 5 жылдан кейін бұл жер вообще скоро. 엄마, Ау! 오늘도 하나만 걸러. 아까 맘이는. Велосипед алып келші, папчик. Велосипед тастап кетіп алып келші. 아까 누군데? Күшті, иә, Нәжан? Да, все не мое. Қызының киімін киеді, ә? Қызының киімін киеді. Рахат киім да, блин, рахат себе, хорошо.